Бас прокурор Жақып Асанов бұдан былай қоласындағы прокурорлардың барлығына кітап оқытпақ. Тіпті түнде жатып ұйықтардың алдында қандай туынды оқу керектігін бас сақшының өз айтып берді. Ал бас алмай кітап оқып, ең үздік прокурор атанғанды Жақып Асановтың атынан ерекше сый күтіп тұр. Ол қандай сый? Тілшіміз біліп көрді. Келгелі өзі басқарып отырған органды сынап баққан бас прокурор бүгінде жылы сөз айтпады. Тұрғындарымен түсінікті тілде сөйлеспейсіңдер, құрғақ қағазбен жауап бересіңдер деп сынаған Жақып Асанов ондай сақшыларды екілік алғыштар тобына тіркемекші. Жұртқа жаққан прокурорлар озат атанбақ. Қызметке кейде үздіктер емес, іскерлік қабілеті төмен, тек өз пайдасын ойлайтын кездейсоқ адамдар кіріп жатады. Танысың, көкең болмаса, өз күшімен бізге орналасу мүмкін емес деген ой қоғамда қалыптасты. Адамдар прокурорларға сенуден қалған, бұл кадрдың осалдығы. Сондықтан Жақып Асанов қарамағындағылардың көзін ашуға кірісіп кеткен тәрізді. Енді прокурорлар жаппай эссе жазып, психологиялық тест тапсырмақ. Бұл сақшының IQ-ын тексеру үшін керек. Жақып Асанов тіпті прокурордың барлығына кітап оқытпақшы. Читайте книги. Назову некоторые. 7 навыков высокоэффективных людей. Түнде жатып көз майын таусу тиіс туындылар тізімін бас прокурор өз ақ жасап бермек шал. Бас алмай кітап оқып, эссені беске жазған ең үздік сақшыны Жақып Асанов түскі асқа шақырмақшы. Тема мотивации. Много разных поощрений. Премия, карьера, награды, ужин с Булатом Бекназаровичем. Ой, простите, обед с генеральным прокурором. Жаңа башы қызметкерлерін ғана емес, органдағы қаржының жұмсалуында қатаң бақылауға алатын сияқты. Себебі ведомство бүгіннен бастап жарықты да нөммен жағуға көшеді екен. Жаңа шылдықты кеңестік жүйеден құтылу деп түсіндірген Жақыпов, үлескерлерді де қуантып қойды. Бас прокурор мердігерге алданғандардың мәселесін тез арада шешуді тапсырды. Әлия Шым, Бауыржан Нарымбетов, Лаура Жанғабылова, Информбюро, Астана.